Өскеменнің іргесіндегі Винная ауылының тұрғындары ауыл маңындағы қоқыс алаңын ретке келтіруді сұрайды. Себебі аумағы күннен күнге үлкейіп, тұрмыстық қалдықтар жолда да шашылып жататын көрінеді. Тіпті бәзбіреулер өлген ит құстың малдың өліксесінде сол аумаққа тастап кетеді екен. Мұндай әрекетке наразылық білдірген ауыл тұрғындары әлеуметтік желілерде қоқыс төгілген жерлердің суреттері мен бейнежазбаларын жарыса жариялауда. Олардың айтуынша, адамдар қалдықтарды арнайы белгіленген жерге төгудің орнына оған жетпей жол жиегіне тастап кете берген. Ең сорақысы өлген жан-жануарлардың өлексесі де осы маңға тасталған. Мұндай бассыздық салдарынан қолқаны қабатын жел соқса тіпті жағдайды қиындатады екен. Тұрғындардың пікірінше, халықтың олай істеуіне де негіз бар. Себебі қыс бойы қоқыс алаңына баратын жол болмай, адамдардың қалдықтарды жеткен жерге төгудің басқа амалдары болмаған. Мусор вывозить нужно куда-то, и хорошо, что еще... Әрине, қоқыс алаңы керек ақ. Тұрғындардың қоқысты ауылдың ішіне емес, ол жаққа апарып төккені дұрыс. Бірақ қыс бойы ол жаққа апаратын жол жабылып, адамдар қоқысты жол бойына тастап кете берген. Ауыр жүк көлігімен жүрсе, ары қарай жеңіл көлікпен жеткен жерлеріне дейін барған. Бұл мәселені бір жақты қылу керек. Алаңды қоршау немесе тағы басқа шаралар қолдану қажет. Ал енді мал өлекселерін төккендерді мүлдем ойға сыймайды. Бұрын мал қорымдары болатын, қазір ол жоқ. Соның да кесірі болуы мүмкін. Халық алаңдатқан тағы бір мәселе қоқыс алаңында қанған иттердің қаптауы. Төрт аяқтылар сол жерде көбейіп ауылға қарай ағылатын көрінеді. Тұрғындар көшеде шұбырып жүрген бұралқы иттер адамдарға шабуылдай ма деп үрейленіп отыр. Көріп тұрғандарыңыздай қоқыс алаңының аумағы өте үлкен. Жақын маңдағы ауылдардың барлығы осы жерге қалдықтарын әкеп төгетін көрінеді. Ал Тарханка ауылдық округі мамандарының айтуынша бұл жер заңды қоқыс төгуге арналған. Там размножаются и живут бродячие собаки. Ол жерде қаңғыған иттер көп. Олардан ауылда аяқ алып жүру мүмкін емес. Иесіз иттердің көптігі соншалықты көшеде емін-еркін жүруден қалдық. Барлық жерге шағымдандық, әсіресе балаларға қиын. Мектепке баруға қорқатын болды. Екі-үш рет келіп атты, бірақ бұл мәселені толық шешпейді ғой. Бұралқы иттер қоқыс алаңын мекендеп, өліксені азық етіп көбейіп жүр. Әкімдік мамандарының айтуынша, қоқыс алаңындағы тәртіпті бұзатын адамдардың өздері қалдықтарды өліксенің бәрін қыс бойы тұрғындар арнайы белгіленген орынға төкпей жолға тастап кеткен деген уәж айтып отыр. Оның бәрі мына тұрғындардың өздерінің істегендері. Былай қарағанда мына осы жолдан түсе сап, тастап кетіп қалады. Былай бір 300 метр жүру деген жоқ. Біз жағдай болғанша өзіміз міне тазалап жүрміз. Заңды тұрған нәрсе полигон бізде. Соған келіп ортасына төгу деген жоқ. Жолдың бәрін жолдың бойына төгіп кетеді. Осы мына жатқан малдар өлі. Оның бәрі сол осы біздің тұрғындардан. Мына Винный ауылы бар, Тархан ауылы бар. Айта кетейік, әрбір елді мекенде мал өліксесін апаратын арнайы қорымдар болуы тиіс. Ал өлекселердің осылай жол шетінде жатуы адамдар мен жануарларға қауіпті инфекциялардың жұғуына әкеледі. Мирас Құмарғалиев, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.